Шундайын урғылып-урғылып сығып, тағында яңы әтерлер, тағла яңы мұңдар яғып, һәр кішілерді қанатландырып, ешәһін. Бұна... Эй, бұна өлең де интегіней. Құбілетіт саңай. Бұна бүгін мен де, біз әр вақыт әйтәбі бенді, туған әсә, ер әсә, родина мат, родина әчизна дейбі бенді. Шының үшін бүгін әйтәріні менді, из наслаждения жизни одной любви музыка выступает, но и любовь мелодия. Эти прекрасные слова могут стать эпиграфом сегодняшнему прекрасному твоему торжеству, Альфия, чтобы сейчас прозвучат эти стихи, я тоже хочу прочитать, и который вот это «Минин кумылемде шулхатле тетрендерлек и калдырган». Хэм битараф калдырмаган туган якка, туган илге, якташтарга арналган бельгеры, нейшигеры, ул курай мұңыт ебатала. Мәскеу қалалары сәхнәнен сихри курай мұңын тыңланым. Йоқ, мин баш қалала түгел, Ырымбурдың күрем далағын. Уйт халқымдың мұңлы кейдәрі алып кетті хабан туйдарға. Туған яқтар, сикет кейн далалар. Атта сабыш келді уйдарға. Итке түшті бала саптарым. Сұран бойы, ауыл, яқташтар. Хатырләнім үткен яшлікті, үкініске қалды юрақтар. Күйд алдымда хаман күләуітті үрдәк бәпкәлердің ұнауы. Туған яғым хинің құсағыңа хағынып та қайтып ауынайым. Шишмәлерден аққан хұлдарыңды сұран алып кетен ерақа. Мұңлы құрай күйін тыңлағанда ер дәрт келген ойдарға. Конечно, а то как в темнице сидим. Алып кетхен сұрай, шишмелерден аққан тұлдарын. Алып кетхен сұран ераққа, мұңлы құрай күйін тыңлағанда. Күз әм елі кірген үрәкке. Ғазиз туған яқтың ердәрінде, тик сәскелер атын ейберді. Ер мұң күлкі ішітілген. Башқыт тирмә құрған яйләуді. Әм ұшыға иллюстрировать етіп, мен туған яққа болған мұхабәтті бір гіне күплеп ерді іштірі жинем. Үүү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 
yatıp eserinem şişme havlarım tınlarım kadar yırlağanın yigitlerden kuray mundarım tınlarım kadar yırlağanın yigitlerden kuray mundarım. Анан һуң Әлфия ханымдың
әйтеп кеттілер енді туған әсілерге бағышлаған шиғырдары, ердары бар. Кеші яңы дүнияға келгенден оң, әсә хүтін иміп, ең бірінсі әйткен үді әсәй, иңәй, әней. Шының үсін бұна аның бүгін теге ирекеден минем тагында күз алдыма келди бүйүк композиторыбыз Захир Исмагиловтын Салават Юлаев операсын жазган вакытта Күнбике ариясында тимек Салаваттын эсеһине Хин юндузум минен күз алмам хин мухаббатым бары хин кине хине минен күз хүйхенине газиз эсен туган илгине Бына шуның үсін Әлфияның һәр ялған шиғырдары ярылып, туған илге қарата болған мұхабәтті, әсейдерге болған мұхабәтті, һәр бірдің кішебіздің, кішелердің көңілində ұйылып бала. Хәдір мен һедің иқтибарығымға аның әсәхіне арнар ялылған деп әйтмейімінде, ғуммен әсәлерге бағышлаған бір ерін, шиғырын. Бүгін балам қайта дейіп, тағын дәмлі аштарыңды тағын бішірдік. Хіне шулай яған үміт бірдік. Үпкәләмі инәй үкіндік. Күпмі дәмлі аштар хылынды, күпмі қайнар ештер түгілді. Күпмі вақыт балаларын күтіп, хінің ұтың таңда үрілді. Тағы яңы күндәр тұғы мінен үміт итіп хабар күтәхін. Балам, үтгіленмә қайталмахаң. Айдар үрі, аман бұл дейін. Бірхін құдай ғазиз әсәлерге, ұлы ярдам сабыр итерге. Үміттәрі істә үділмәхін. Таңдар атқас ұты үнхәлі. Рахмәт хіне шындай мақыл шығырдарына. Оның үсін бұла бүгін, бұна ұшы неге тағында иллюстрация біләнінде. Мәшәқәттәр ақты, мәшәқәттәр, сығып тұра әр сақсы дүйуқ. Тұғым өткен юққа, юлдар түшмей, вақыт табып болмай не қылық. Тауып өткен юртқа күтілердер, күтәр кеші барды қайтқалық. Әті қортқа күлмәк, әңкейге шәл, күстін әске тәмлі шей алық. Әті қортқа күлмәк, әңкейге шәл, күстін әске тәмлі шей алық. Бұ дүнияда кеші қунағына барда қалан елер қылсақта. Бір күн келіп ай-хай өкенер біз. Әткәй-әнкәй кетіп юғалсам. Тауы өскен юртқа көтәләрдер. Көтәр кеші барда қайтқалық. Әті қартқа күлмәк, әңкәйді әшәл, үстен әшке тәмлі шей олық. Әті қартқа күлмәк, әңкәйді әшәл, үстен әшке тәмлі шей олық. Әзия, сегодня у тебя звездный час. Пусть он будет долгим, счастливым и плодотворным. Поэтому вот сегодня так хочется много выразить. Я думаю, слов, конечно, ты сама чувствуешь это по интонации. Я желаю тебе жить долго и счастливо. Будь счастливым. Здоровый, страстный и таинственный. Глядя на тебя, тысячу раз прав Фёдор Михайлович Достоевский, который сказал: «Красота спасёт мир». Вот.
Большое спасибо. Шамсия ханым Багаева, заслуженный работник Башкирской ССР. Наша прекрасная артистка. Дорогие гости, дорогие друзья, а сейчас прозвучит совершенно особенная песня, особенная потому, что она написана на слова отца Альфии ханым, Минигалям Огай, ну я так скажу, наверное, да, Агеева. Музыку написала сама Альфия ханым. Песня называется «Хогош», а исполнит ее уже знакомым вам Арсен Каримов. Да, в 1943 году написаны слова, вот Альфия ханым мне их говорит. Пожалуйста, послушайте. У нас маленькая техническая неполадка, да? Вот, но мы сейчас поправим. Получается?